Башыңызға қайырлы күн. Ассалаумағалейкумдер. Бүгін бізде Lada Grant автокөлігінің электронды блок жүйесі. Сол блок жүйені бүгін жөндейтін боламыз. Көліктің проблемасы бензин насос және форсункілерге импульс тоқ шықпайтын болған, және көлік тіпті қызбайды дейді. Стартерге де команда жоқ, катушкілерден де және коленвалдан да импульс жоқ дейді электрикте қараған кезде. Сол блок жүйені әкелген болатын, соны жайлап қазір сізге көрсететін боламын, қандай проблема болып тұрғанын. Көлігімізде дәл осындай проблема бар. Көріп тұрғаныңыздай микросхема күйіп кеткен болатын. Бұл микросхема жаңа стартер, бензин насос және дроссель, басқа да компоненттерге жауап беретін драйвер. Осы арқылы ток барады 5 вольт және 3/3. Осы күйіп кеткен болатын. Осының драйверін алып тастап, салар алдында микросхеманың аяқтарының мына платаларын бәрін тестермен тексеретін боламыз. Себебі мына жерде екі аяқ күйіп кеткен. Массасы барлығы жасап тұрма. Егер жасайтын болса, онда драйверін ауыстыра қоямыз. Енді бұл мүмкін. Барлығы пайдаланды. Енді тек сыныпке жинау керек болады.